Селям алейкум, всем любалар. А инкле анатели мазна, випек миракла и девята мазна, огрен меги девами темас. Бунги дерса мазна мемзуса, наджи аметова, анатели ширнан и сазгаеса, анатели нан эмиета, умакрам татар халхнан маниви хатрас на таши джисолара, хаймет кисаджи, мунасибета, аканда фркир юрсетов. Цель аканда синквеин, Тіл аяқсыз, ләкен ұзаққа алып барыр. Аталар сөзі бүгінке ке дәрсімізнің эпиграфы. Бүгін дәрсімізнің аталар сөзінен башладық. Демек, тіл вастасынен инсан чоқ ішлеріні бежіре білір. Қонышмақ, берабер чалышмақ, бүлгінен пайлашмақ мүмкін. Ама инсан тіл вастасынен жаны ем ағырта, де емшата. Инсанны күлдірте, емде ағлата. Дәрсімізді құланылачақ сөзлер – тіл, туған тіл, ана тіл, ғурур. Кенеде бүгін біз тіл ақында лақырды етеміз. Ләкін башта, Нажия Аметова – язычы, журналист, істедатлы, бұйық ұмытлер берген іжаткардан бірі О – Қырым газетінде сайфелерінде басылған мақалелермен балалар үшін язған хикаялары, масаллары, шерлері, енді журналистик фалиетінде дер олынған кітаптары халқымызда белгілідір. Нәжия Аметованың балалар үшін язған шиерлері, хикаялары, масаллары өсіп келе атқан балаларымыз үшін тілімізді, ұрф әдетімізді, милли этикамызды үйренуіне темір олажағы шубесіздер. Нажия Аметова ана тіліне бағышланған шиерлерді язды. Келіңіз бір шиерні діңлейік. Ана тілі. Қырым тілі, бізім тіл. Оғрен оны, терен бүл. Йолда, әвді, әп сөйле, ғұрғырланып, әйбетле. Асырлар девамында лаф еткенлер бұтілді. Қартана қарт бабамыз, әмді ана бабамыз. Шайырлер язған шиер. Бестекарлар дүлбер ер. Әлбетті, бұл шиерде бір қач ямыс осырас кетірді. Оларның арасында бестекар, шайыр ве асыр. Шиернің әсас фікірі, инсан өз ана тіліні ұғренмек, ана тілінен ғұрурланымақ, туған тіліні севмек, ана тілінде сербест лаф етмек керек де интишаф етмеге ярдым етмек. Кечкен дерсте біз нұтқымызда чеші түрлі сөз чифтлеріні ве сыралар мен таныш олдық. Келіңіз оларыны текрарлайық. Қарама қаршы мана білдірген сөзлерге біз антонимлер дейміз. Бам башқа язылған маналары есе бұр олған сөзлерге біз манадаш, синоним дейлер. Айтылуы бұр, ама маналары бам башқа олған сөзлерге адаш сөзлер, амонимлер дейлер. Бұл қайдылеріні пекітмек үшін бұр ойын ойнайық. Ойын ақсыны айт. Жүмлелеріні оқыныз, діңленіз, етішмеген сөзілеріні тапып, айтыныз ве языныз. Мен саңа яқын десем, сен маңа ұзақ дейсін. Мен саңа ұзуң десем, сен маңа ұзақ кыска дейсиң мен саңа сыжах десем сен маңа сувуқ дейсиң мен саңа қорқақ десем сен маңа жесур дейсиң мен саңа тузлу десем сен маңа тузсуз дейсиң балалаr bu сө'zlaрni ақыңызда ақылыңызда Мен минуткуңузда қоланыңыз. шіндесебойемерахлы вазифеа бееейек. Сингвейін тзюв. Сингвейін френк тліден келді. Синг беш демекттер. Сингввеейін бу беш стырдан и баретолған кычкене иншадыр. Бренче саты бұр сөз мефзонның ада. Эксере алда бу сөз сым ола боллер. Әкінші сатыр – екі сөз – мевзуның аляметіні білдірген сөзлер. Бұл сөзлер – сұфат олабылыр. Үшінші сатыр – үш сөз – мевзусының іш арекетіні білдірген сөзлер. Бұл сөзлер – фиел ола. Ве дұртыншы сатырда дұрт сөз – мевзуға айт жүмле тізіле. Мевзуға өз мұнасібетіні іфаде етімек мүмкін. Бешінші сатырда бір сөз мевзуға айт синоним, яда ось фікірлеріні көстерген нәйтеже көстермек мүмкін. Месіля, бойлы синквейін тізейік. Қырым сөзіне? Бірінші сатыр – қырым. Қырым насыл? Севімлі, көзел. Үшінші сатыр – қырымны біз не апамыз? Севемыз, вазгечмемыз? қайтамыз. Төртіншісі, сенден АЗИЗ ерім жоқ. Бөле біз мұнасібеттеміз қырымнен. Ве бешіншісі, синоним оларық біз әЛБЕТТЕ ватан сөзін аламыз. Әр бір инсан өз тіліні севіп, ұрмет етіп, өз туған байлығыны үнкішап әтмек керек. Әр вақыт құланмақ керекміз, ұнытманыз. Дерсіміз соңына келді. Синонимлер, антонимлерінен, амонимлерін құланып, нұтқымызны байтайық, зенгінлештірейік. Оларны құланмаға ұнутмайық. Ана Анатілімізіні оғреніңіз, ажайып әдебіатымызны оқыныз. Кележек дәрсерде көрі шықмек ұзыре сағылық нен қаламыз. достылар!